Аққу қонып көліне қаздар ұшқан, шырқайды асқақ елдің сазын аспан. Еркіндіктің қасиетті шаңырағы, біздің ортақ үйіміз Қазақстан. Наша дружба, наша вера, с нами будет навсегда. Наша сила, наша воля не погибнет никогда. Сіздердің тамашалағандарыңыз Абдулахмет Рахметов пен Қуаныш Хисметтің сөзіне жазылған Таңат Жексенбаевтың әні «Жырлайық достық әнін». Ассалаум алейкум, бірлігі мен татулығы жарасқан ағайын, берекесі мен мерекесі тасыған жерлестер және қонақтар. Мы рады приветствовать вас, дорогие друзья, на торжественном мероприятии, посвященном Дню единства народа Казахстана.
Қазақстан, ұлт пен ұлыстың, бауыр мен туыстың, тілекші қауымдастың мекені, ырыстың отаны. Ендеше күн көзінде жылылық пен, қасиетті ұлықты паш еткен, адалдықтың есімін, бейбітшілік бесігін тербеткен, мамырлаған мамыражай мереке, Қазақстан халықтарының бірлігі күні құтты болсын. Бірлігі жарасқан, мәңгі жаса, ардақты елім Қазақстан. Сегодня 1 мая. Мы отмечаем один из самых больших праздников в нашей стране – День единства народа Казахстана. В нашем государстве проживает множество народностей и религиозных конфессий в дружбе и согласии. И этот праздник является символом мира и уважения в нашем многонациональном дружественном государстве. Со всей теплотой и сердечностью поздравляем вас с праздником! Когда мы едины, мы непобедимы! Ура! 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 Әр ұлттың өзіндік терең ғасырлық тарихы бар. Біздің аудан Ұлы Жібек жолының бойында орналасқан өңірі. Европа мен Азия халықтарының тарихымен тағдыры тоғысқан өлке. Казахстан – наш общий дом. Мы гордимся своей страной. Мы гордимся нашей дружбой. Мы вместе строим достойную жизнь общества, уважая национальные традиции друг друга. Чтобы наше государство было свободным и процветающим, необходимо сохранить на земле мир и единство, процветание нашему Казахстану, согласие и вечной крепкой дружбы между народами. Біз біргеміз, жаса Қазақстан! Наша сила в единстве! Вперед, Казахстан! Достық бие, орындайтын жұлдыз үлгілі би ансамблі, жетекшісі Жанар Тайшыбаева.
Бүгіл халықтардың сақтаған салт-дәстүрлері өмірде жазылған өшпес тарихи құжат. Қасиетті жер ана, теректі жерін әлемдегі барлық мемлекеттермен тарихи үзілмейтін байланыспен тоғыстырды. Еліміздің таусылмас байлығын көп ұлтты халқымыздың түрлі тілдерде шырқалар әндерімен, көркем билерімен өрнектеп, бейбіт өмірде болашағымыз баянды бола береді деген сенімдеміз. Мерекеге арналған концертімізді қабыл алыңыздар. Праздник весны, единство, проникнут духом дружбы и солидарности народов. Велика наша Родина, многонационален наш любимый Теректинский район. Но всех нас, людей разных национальностей, объединяет одно из важных понятий. Мы – народ Казахстана. Мы едины, и в этом наша сила и успех. Еще раз с праздником, дорогие друзья! Примите от нас праздничный концерт. Белорусская песня «Весочка моя» исполняет народный коллектив, вокальная группа «Теректиночка». Руководитель Нургуль Темралиева. Халығаны әрі айдай, орындайтын Ағытау халықтық әшелер ансамбілі. Para dar, вот это время,
Эн достық вальсы орындайтын Гүлназ Құсайынова. Халығаны Ақбаян, орындайтын шежіре халықтыға жерлер ансамбілі және те алтын бесік әжелер тобы. Good.
Песня «Татарочка моя» исполняет татарский этнокультурный центр «Алтын Гюль». Я в Крыму ее приметил, красотою был сражен, позабыл про все на свете, потерял покой и сон. Тени радости или горя, кто подскажет, не тая, тут волны шепнуло море, то татарочка моя. Как с картинки сошла, утонченно и мила, ой, та-та, ой, та-та, ой, татарочка моя. Как с картинки сошла, утонченно и мила, ой, та-та, ой, та-та, ой, татарочка моя. Брани, на чужом стоишь в пути, у нее жених в Казани, ты здесь воду не мути. Но любовь, закинув сети, нас поймала в сладкий плен, не счастливее нас на свете от удачных перемен. Как с картинки сошла, утонченно и мила, ой, та-та, ой, та-та, ой, татарочка моя. Как с картинки сошла, утонченно и мила, ой, та-та, ой, та-та, ой, татарочка моя. Как с картинки сошла, утонченно и мила, ой, та-та, ой, та-та, ой, татарочка моя. Как с картинки сошла, утонченно и мила, ой, та-та, ой, та-та, ой, татарочка моя. Родина моя, орындайтын Виктория Нұралиева және үлгілі өркен балалар вокалдық ансамблі. Я, ты, он, она, вместе целая страна, вместе дружная семья, в слове мы 100 000, я, больше глаз, озорных, черных, рыжих и вяных, грустных и веселых, города. Күн сәулесі айылайды отаным менің, жүздерімде нұр ойнайды отаным менің. Мен сүйемін биік тауларымды, жасы дала жасыл орманымды, өзен көлдерім, мен туған жерім бұл менің. Көркейіп күн шайнайды әсем даламда.
над тобою солнце светит, льется с высоты. Все на свете, все на свете сможем я и ты. Я прильну, земля, к твоим березам я взгляну, глаза веселым грозом и смеясь от счастья упаду в твои цветы. Обняла весна цветная, шир твоих степей. У тебя страна, я знаю, солнечна в судьбе. Нет тебе конца и нет начала, и текут светло и величаво реки необъятные, как песня о тебе, как будто праздник. Я, ты, он, она, вместе целая страна, вместе дружная семья, слой мы сто тысяча. Я, ты, он, она, вместе целая страна, вместе дружная семья, слой мы сто тысяча. Я, ты, он, она.
Танец «Чарівні дівчата» исполняет Украинский этнокультурный центр «Єднання». Опа! Директор толқыны, термейді.
Қадырлы ғайын, елбасымыз Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаев, Қазақстан халықтарының достығы еліміздің баға жетпес игілігі деген болатын. Ендіше, бүгінгі күн біздің күн, көп ұлтты ауданымыз қазіргі таңда тату тәтті бірлікте өмір кешіп жатыр. Бір шаңырақтың астындағы халқымыздың достығы мен өзара түсіністігі одан әрі жалғасып, еліміздегі ұлтаралық татулық әрдайым берік болып, қашан да ынтымақ, бірлік мәңгі жасай берсін. Праздник единства – это всегда радостный день. Это всегда надежда на наше светлое и прекрасное будущее в стране. Так пусть и дальше крепнет наша дружба, и пусть под нашим единым шанараком все крепче и сплоченнее становится круг друзей. Еще раз с праздником вас, дорогие земляки! До свидания, до новых встреч! Келесі кездескенше, аман сау болыңыздар!